Франция билігі артық шығындарды азайтпақ. Алғашқы қадам ретінде ел үкіметі Нью-Йорк қаласындағы Біріккен ұлттар ұйымының тұрақты өкілі тұратын резиденциясын сатып жібермек. Парк Авеню көшесінде орналасқан зәулім ғимараттың екі қабатын алып отырған 18 бөлмелі үй 48 миллионға бағаланып отыр. Бұған дейін бұл жерде Жаклин Кеннеди мен кіші Джон Рокфеллер тұрған екен. Сондай-ақ сатылымға 5-ші авенюдағы 8 қабатты ғимаратта қойылған. Аталған нысан 33 миллион долларға бағаланған. Қазір ол үйде француз дипломаттары тұруда.